және көлік қызметінің жұмысын қамтамасыз ететін объектілердің күзеті күшейеді. Облысқа кіру-шығу шектеледі. Бейбіт жиналыстарды, ойын-сауық, спорттық және басқа да бұқаралық іс-шараларды ұйымдастыруға және өткізуге тыйым салынды. Облыс коменданты болып полиция департаментінің бастығы Жанарбек Бақтыбаев тағайындалды. Енгізілген шектеулерге түсіністікпен қарауларыңызды сұраймын. Бұл сіздердің қауіпсіздіктеріңізді қамтамасыз ету үшін жасалады. Сіздерден арандатушылықтарға және тәртіп бұзушылықтарға жол бермеулеріңізді сұраймын. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев тұрғындарға үндеу жолдады. Ол қала тыныштығын бұзуға арандатушылардың қатысы барын ескертті. Олар экстремистік әрекеттермен сырттан да іштен де әсер еткенін айтты. Алматының тыныштығы